Құтқарушылар Қызылжар ауданы Қызыл Яр ауылының маңында Есіл өзеніне көлікпен суға кеткен ер адамның денесін алып шықты. Мерт болған азамат 39 жастағы Петропавл қаласының тумасы. Әлеуметтік желіде суға кеткен автокөлікті трактордың көмегімен шығарып жатқан видео тарады. Оқиға Қызылжар ауданының Красный Яр ауылына жақын жерде Есіл өзенінде болған. Жеңіл көліктің ішінен ер адамның мәйіті табылды. 2:30 ориентировочно 22 числа. 22 сәуір күні шамамен сағат түнгі 2:30-да Есіл өзеніне автокөлік батып кеткен. Оның ішінде екі адам болған. Жүргізуші мен жолаушы, олар спирттік ішімдік ішкен, ұйықтап кеткен. Өзенге жақын тұрған көлік сырғанап суға кеткен. Көлік жүргізушісі шығып үлгерді, ал жолаушы мерт болды. Хабар түсімен-ақ оқиға орнына 5 адамнан тұратын құтқару тобы жіберілді. Сүңгүрлер сағат таңғы 6:00-ден іздеу операциясын бастады. Тек сағат 11 шамасында ғана автокөлік жағалаудан 30 метр жерден табылды. Жергілікті атқарушы орган өкілдерінің, полиция қызметкерлерінің қатысуымен көлік судан шығарылды. Көліктің ішінен 1982 жылғы жолаушының мәйіті табылды. По факту извлечения из реки Есіл. Есіл өзеніне батқан Toyota Surf көлігінен Петропавл тұрғыны денесінің табылуына байланысты Қызылжар ауданының полиция бөлімі сотқа дейінгі тергеуді бастады. Бірқатар сараптамалар тағайындалды. Олардың нәтижелері бойынша түпкілікті процессуалдық шешім қабылданады. Айта кетейік, 20 сәуірден 20 мамырға дейін Есіл өзенінде балық аулауға тыйым салынған. Мұндай шектеулер балықтың уылдырық шашуына байланысты енгізілді. Сондай-ақ балық аулау ережелерін бұзғаны үшін 29,000 теңгеден 58,000 теңгеге дейін айыппұл салынады. Индира Хатқызы, Анастасия Драняк, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.